Кешке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасы студияда Фәнис Камал Хайырлы Кеш. Хазір болашақ темалар хақында. Кубарылған түбәләр, түбі тамыры белән йығылған ағашлар һәм зыян күрүчеләр. Түбәләрен алып барып инде, курыктық. Күчте дауылдасың, Татарстан ничек аяққа баса, болар хақында Нияз Рахман. Акчаны түләткәннәр мәктәп ябылган. Беренчә көнгә генә ябылып торды диләр, бераздан ачылабыз диде администратор. Ни өчен инглиз теле өйрәнү курсларына йөрүчеләр Ярыктагы районда калуын Гүзәл Әлима белеште. Шананы җәйдән, арбаны кыштан әзерләргә. Татарстанда ягулык сезонына әзерлек ничек бара? Паспорта готовности по 6 муниципалитетам. Кайсы районнарда эш төлкән оештырылган? Руслан Кузьмин белеште. Мөслимдә Горасат вакытында үлгән Лилия Нуриева гаиләсенә Татарстан хөкүмәте 1 миллион сум компенсация түләячәк. Бу президент Рөстәм Миннехановның карары. Бүген мәрхүмәне туган ягында җирләделәр. Гомумән алганда республика буенча 7 кеше тән җәрәхәтләре алган. Давыл республиканың 29 районы аша уза һәм үзеннән соң әле берничә көнгә җитәрлек эш калдыра. Бүген һәр районда кубарылган түбә коймаларына, мәктәп һәм башка социаль объектларны төзекләндерә башладылар. Давыл изеннән Нияз Рахман йөреп кайтты. Мында сүзләр ортық бүгін езілген кіші Лилия Нуриевіні сұңғы елға ұзатты кешегі дауыл, аны ерек көз алдында ояқтан иға, іштен шығып барғанда күшті жил кебетінің түбәсін алып, аның үстіне ташылой, ол қастаханада өлі. Бір уақытта да келді менім қызым мұна деп тұрдым менен, бек ораттық біз әні. Урамға үйгіріп шыққан қызметтешілері бұл қалінің фожиға білен тамамаланшағына ашанмай. Мұнды қойға бір кішіге де көрсетпесін, шул қадар еш келеш. Бүгін Татарстан президенті вафат болған ханым ғойлесіне мәлді ердем көрсетірге қоша. Вафат болған ханымның ғойлесіне Татарстан президенті 1 миллион сум көлемінде мәлді ердем бөліп беру турында қорар қабыл етті. Мұнан тыш мүмкін болған барлық ердем көрсетілешек. Мәрхүмнің ғойлесіне район хакиметі де ердем уағда етті. Пострадавшы турында компенсация ішілер апарлы. Кіші өліміне нәрсе себеп бола, әлейінде бұл бәхетсіз ұшырақма, мұны қазір тікшірушілер ашықлы. Хәзерге вакытта тикшерү органнары эш башлады. Аның кысаларында түбәләрнең куркынычсызлык таләпләренә туры килү килмәү ачыклана. Шул исәптән ремонтның сифаты. Бу бинаны 2013 елда капиталь төзекләндерелгән булалар. Она вечно просто до машины не дошла. Давыл бик көчле иде бит. Кибетче кыз эшен бетереп өйгә кайтырга чыккан иде. Аны машинада ире һәм ике баласы көтә иде. Барып җитәргә нибары 2 метр ара калган. Нык зыян күрүчеләр яшел үзәндә дә бар. Кызылъяр авылында курылма 2 бала белән 1 хатын-кыз үстенә төшә көчле җилдән шунда кашмакчы булалар. Филиза исемле ханымны кеше хастаханага китерәләр, үенә җибәрелүгә карамастан, ул бүген иртән үзен начар хис итә һәм яңадан табиблар кулына эләгә. Она высокая была, боялась. Ул шок хәлендә иде, бик курыкты, балаларын ялгызына калдырасы килмәде. Бөтен дөнья қоп қара болып біле қопланды. Қозанға қадар Биектауның астын үскә китерә қорасат, бұл бүрелі орта мәктәбі түбәнің яртысы юқ. Мизгел ішінде нешіктір қошақ қалдым, хәтті мен өзістер артына қошмақшы едім. Онлар терез янда тұрам, ниндедір бір түрлі мені мені жілсіл кетіп алды. Бүрілі орта мәктәбінің төп кіра тұрған елі қазіргі уақытта ябық, территорияны исә мына шушындай мақсус лента білен ұратып алғаннар. Шунысында әйтерге керек, жил қубарған қолайлар әліге қадар түбәді әлініп тұра, онды-мұнды дауыл қобатланған ұшырақта олар қобаттан жерге түрге мүмкен. Мәктәпнің өзінде енді кеше мақсус комиссия түзілі құтқарушылар район мәғариф бөлігі уәкілдері салған зиян көлемін саны. Түге ақтан келді оны шектер, бұлай тұрып. Тузанын да бірінсе көремет. Келген зиянны бүгін Оршада да есептілер. Яңақырлай ауылында 4 юрт түбәсіз қола. Қолық қазір иминет компанияларында мөдді зиян көлемін саны. Страховойын шақырдық та енді. Страховой келіп, бүтінісін афармлайдып кеттілер. Дауыл күшіна Татарстанның 29 районында 85 тұрақ пункт беріші. 46 мін күші яшы тұрған 85 тұрақ пунктсіз қалды. Әлігі тұрған пунктларда дауылы жел 40 оғашына аударды. Енді екі ұйыртларының қам административ биналарының түбәсін құқтарды. Қам 21 машина зиян көрді. Синоптиклар июн айының минусы түнгі салқындары білен құрқыта фарозлар бойынша жәйінің бірінші күні қорылы болашақ. Әрнияз Рахман, Әлшат Айыпов, Рамиль Закиев, Амир Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Иртәгә исә балаларны яклау көне уңайыннан паркларда һәм скверларда оештырылган күңел ачу чаралары башка көнгә күчерелә. Бу һава торышының начарлануы белән бәйле. 1 июньдә температураның кискен төшүе һәм юеш кар явуы да көтелә. Чараларны кайчан үткәреләчәген оештыручылар алдан хәбәр итәргә ышандыра.
Бүгін Рустам Миниханов барлық жетекшілеріне яғу сезонына әзірліктіне бүгіннен башларға шақырды. Себебі бик жидди. Ростехнадзор оздырған текшіру шуны көрсетті. Жылық беруші котельниларының 50-шер йыл ремонт көргендері жоқ. Жылық шилтерлері ескірген, бұл фажиғаға кетірмес үшін нишлерге, газ үшін төлемеушілер білен неші кірішішіклер. Кеңешмеден біздің материал. Надо было следить за этим. Быйлы март ахырында Казанның Порт, Девятаев, Зайсов һәм Михавчиков урамнарында яшәүче 2000-гә якын кеше 695 фатир жылысыз калган иде. Балалар бакчасында да сабилар туңа. Ғалаптан тұшқал порт урамындағы Қазаның ватылуы нәтижесінде келіп шыға ұлшағында аварийның сәбәплерін температурының кенет өзгәру арқасында туфрақтың тұттырықсыз болуы білән бәйләп аңлатқанлар еді. Бүгін хүкімет йортында бүтінлей башқа сәбәп белгілі болды. Недостаточное техническое обслуживание, содержание, ремонт зданий котельной. 2015 жылда Қазанны тұрғызырға деген бұйрық берілген еді. Әмме конструкцияны яңарту бойынша ішлер башқарылмай, бинаны да бір кім күзетіп тұрмай. Порт урамындағы котельнинің ісі бүтінлей сөтіп атқанлар қазіргі уақытта мына шушындай вазғият хүкім сүре. Татарстанда ғана да 3000 котельнині тексерелер, шуның 600-інде түрлі кемшіліктер табылған. Ашық пұшық башқарылған сифатсыз қызмет өзін тез сездіре дей білгішілер. Мисал үшін башқаның Карл Маркс урамындағы Қазанда ярыла башлаған. Бүгін Рустам Миниханов яғу сезонына қазірлікіні айрыша күшейтуіні сұрады. Әзір болуыны расылаушы паспортлар айрыша зор контрольді. Озған ел аны бірнеше райында бүтінлей уақытында тапшырмағанлар. Паспорта готовности по шести муниципалитетам нет. Да, наверное, были какие-то вопросы. Вот я вопросы задавал, но эти вопросы мы должны решать. Никто за нас это не решит. У нас все документы должны быть. Подготовка к зиме – это вопрос номер один. Мелочей здесь нет. Узған яғу сезона күшіш шыры дабылды. 924 йорт һәм социаль объектлар шәхси жылық пунктлар ярдәмінде жылытыла башлады. Орысу бистәсі дә тулысынша яңа системаға күшті. Люди, наши жители получили экономию. Кешеләр акчаларын янға қалдыра башлады. Мисал өчен, 2 бөлмәлі фатирда орнаштырылған 2 контурлы қазаннар 48,3% экономияле мөмкинлеген бире. Жылықны вақытында берге тұрысалар да көрсетілген қызмет үшін түләулер тұтқарлана. Зәңгәр яғылығы үшін 528 миллион сум боры жиылған қора есімлікнің бірінші ішілігінде бүгілмә Алабуға һәм Яшыл Өзен шәһәрләре. На самом деле, за это надо платить. Никто не имеет права, значит, не платить за то, что он потребляет ресурсы. Шулайық жетекшілік яғу сезонына әзірлік алдынан жылылық білен текмін өтіші ұйышмалар һәм муниципаль бірәмліклер қатнашында кеңешме яки семинар уздыру тәқдимін кіртті. Тәжірибе ортақлашу һәм хаталар үстінде біргәләп эшләү үшін. Руслан Хусынджанов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Салават көпіріне нендей жемәғат транспорты алып барашақ Залесный бистәсінде йұртларыны сөтмейлер ме? Бүгін Қазанның яңа ген планы бойынша жемәғат тыңлаулары дәвам етті. Бұл планы түзушілер халық білән Залесныйның мәдәниет йұртында ұшырашты. Алар сұрау жауап рәуішінде аралаштылар. Айза Шаймарданов дәвам етті. Сұрау берушілерінің көбісі генпланы түзушілер білен бәхәсләшірге де әзір еді. Хистері шектен ашқан. Елен ханым есе автобустарынан Салават көпірі тұра комплексінің бардық ұртлары янынан не үшін өтмеуін сұрай. Почему это не сделать сейчас, в данный момент? Мы физически не можем заходить на дороги, которые не наши. Ешрашу Қазанның Залесный бестесінде ұзғанға көпшілік сұраулар шушы жерлікке қағылды. Мұнда түп өзгәріш юлларда болаша. Бірінші шыратта Салават көпірінде. Салават көпіріне яңа юл салынашық. Тез ерішілі трамвай жіберілешек. Оның білен 15-20 минут ішінде зор Қазан бұжырасына барып жетіп болашақ. Мұнан тыш қалса хана балалар бақшасы түзілі. Яңа генплан бойынша Қазанның Горки шоссесі һәм Осиновский урамнары шатында яңа юл кесілеше түзіләшәк. Мұның үшін зур майдан керек. Шуңа да мына шушы Осиновский урамындағы 15 йортны ишу қарары қабыл ителген. Ишек әйтерге сөйләулері қанағат. Генплан бойынша тыңлаулар қойдағына ұзмасын. Активистлар яңа Сосновка бестәсі проблемасын көтере. Мұндағы қойбір йұртларыны сөттірілге мүмкіндер. Бұл жерлер 430-шы зонаға санитар сақлау территориясын әлеккен. Бұл сұрауларыны федераль хүкімет алдына қойығыз. Заводыны шәһәр ішінден шығаруыны сұрағыз. Мәселе шундуқ хәл етілешек. Біз бұл әдбеттен қанағат түгел. Будем бороться дальше.
жерлі сұраулардан тыш глобалі рәк мәселелер де бар еді. Мәселен, гемплан түзушілер метро түзуден баш тарттық дей. Онда сәғатіне 6-7 мін күші ерешек. Бізіне бұ қанағатлендірмей. Қозан халқының саны 2 миллионнан артса да метро хавағына ертешек. Метро орнына гемплан түзушілер трамвай хәм жамаға транспорты ерішін камилләштіргі тәғлим еті. 2035 жылға қадар 350 балалар бақшасы, 184 мәктәп, 108 хостахана салу хәм 12%-қа шәһәрне яшелләндіру құралған. Айзар Шаймарланов, Ренат Сафин, Яңа Сырқынала. Оқша түләгеннәр, әмма оқы бітіре алмағаннар башқалада инглиз тілін шәхси мәктәпте үйренерге теләүшілер үзләрін ярық тағарақ янында қалдық дей. Бір йылға түләп қойып, білім ала башлайлар, ләкин мәктәпләре ябыла. Хәзер хужаларына да шыға алмыйлар. Зыян күрүшілер үзләре біз 80-нәп кеше дей. Келіп шыққан хәлнең нишкәлекләрен исә Гүзәл Әлимова тыңлады. Единственное, что на сегодняшний день осталось от этой замечательной школы, в кавычках, вот это стенд Infinity School. Кемдер курсларға 2-3 ай еріп қалған, кемдер оннан да ұзырақ, әуқшаны бір елға олдан түлегеннер. Келесі күнне договорға қол қойдым. Групповой занятиға, лекен бір ай меңа группа таба алмадылар. У меня был на год абонемент. Менің бір елға абонемент еді ойға 4-5 дәріс болырға тиеш, лекен барлығы да 9 ұны өткерділер мекен. Ә февральде мәктеп ішігіне езоқ салалар. Бірінші күнгігіне ябылып тұрдық елер, біраздан ашылауыз дейді администратор. 2 атнадан соң шолтырап қаш, ұшы бір сіде алмын башыларлар. Мәктеп ябылса да сайтлар үшілі, инглиз тілін үйренерге тілеуішілер үшін тошламалы бейеден курсларға язылырға тәғдім етелер. Еместер акция тәмамланырға 5 сағат уақыт қалған. Бізде номерларын жиып қорадық. Извините, набранный вами номер временно заблокирован. Телефонны алу үші үк, ішікні де ұшмайлар мәктепнің юридик адресі қызыл позиция ұрамында ондағы ертта бір әбігіне ешеді студентлар. Директор білен ғынбар айындағы сұңғы сүйләшуіне телефонға яздыртқанлар ұлшақта жетекші финанс қиындықлар барлығы турында сүйлей. Понятно, что мы не сможем вам выплатить. Единственное, что мы, конечно, все посчитаем и с вами заключим доп. Соглашение с указанием сроков возврата. То есть, возможно, частями разобьем на 2-3 части и после этого будем выплачивать. Зиян күрішілер қазір Рособрнадзорға да, Роспотребнадзорға да мұражағат етті. Полицияға ғариза язғанлар. Infinity School вообще это не юридическое название. Infinity School ол ұйышманың юридик есімі түгіл, оның юридик есімі образовательный центр. Лицензияны 2016 жылының ноябрінде алғандар. Ол әлі қазір де ғамелде. Управлением составлено 37 протоколов. Без административ хукук бұзу турында 37 біркетмә тізедік. Қазір тоғын 2 коллектив шикаят қабыл етілді. Әлігішілер Қозанның Совет районы судында құрылашақ. Хукук органдарынан олыңа мәғлуметлерге қорағанда, оларда қазір 40-лап ғариза бар. Бұ хәліні текшірелер. 7 февраля алып 23 апрельге қадар Совет районы судына 6 кіші мұражағат етті. Суд шикаятлер негізді деп қайбірлерін үліше қанағатлендірді. Бір іш әлі қоралағына. Зиян көрішілер қазір нишілерге де білмей, оларның бүтін үміті судта. Гүзәл Әлімова, Андрес Энтальцев, Данил Филатов, Яңа Сыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсыз, солдағы минутларда. Акбарс Ванстың келешегі бар ма? Посмотрим, либо телеграм закроют, либо нас телеграм закроют. Банкның финанс нәтижелері һәм келешекке планнары турында Ләйсән Забирова. Меркурий ауылларға килә. Электрон ветеринар сертификатларына кемнәр алырға тиеш? Қиындықлар бірінші сиратта кадрлар белән, хәбезгә бит яңа кешеләр алырға кирәк. Меркурийның уңай һәм кимчелекле яқларын Гүзәл Әлимова сұрашты. Керімні 2 топқырға орттырға, хәм районлардағы сәнәғәт парклары резидентлары білән активырақ ішілерге Ақбарс банкы жетекшілігіне бүгін президент шундай бұрышлар қойды. Күшті мәғлүмәті хәм хүжім остында ішілеуге қорамастан банка финанса көрсәткішілерінің орттырағына яңа технологияларыны ғамәлге кірті тұлғырақ ісі Ләйсән Сабирова. Қолда нешек кіші телефон тұтар, шулай верификация ясы. Банк мобиль телефоннар аша көрсәтті тұрған қызметлерінің сақ дәрежесін арттыра. Өзімнің петкөбіні кіртем де телефонға, ол 96% бере уверенность мен екенін. Қазір менің телефонына мен Ярославқа берсем, хәм ол менің пин-кодны кіртсе, аңа әзірек бола. Аңлы ол зиженетші екен, хәм біздің службы безопасностьқа сигнал уже жібәрі. Когда я подхожу к турникету, система меня идентифицирует. Кішінің езін тонып, қол ұзы біләңіне түләу көбік еңалық әзір, оны тезден ғамәлге кіртірге жиыналар. Президентқа көрсеттілер, ол бұл технологияны республика проектларында қолланырға қоша. Абсолютно безбарьерная среда. Банктың 25 жылдығы оңайынан стилін яңарталар. Хәзір логотип ғарап язуына ұқшаған, қоронғы зәңгәр түс үстелген, жәмәғәтшілік тәкдиме білән кіртілген яңалық дейді.
дилер. Лучше трех букв. Бу иш харифның нуры ул алга таба баруны һәм клиентларга ныклы терәк булуыбызны сурәтли. Икътисадтагы кыйынлыкларга карамастан узган ел банк чиста кирем күләмен 797 миллион сумга җиткергән, капитал 78 миллиард сум, халык күпләп ипотека ала башлаган. За счет президент күрсәткечләрне 2 тапкыр үстерү бурычын куйды. 2018 елда банкның кирем күләмен 2,5 миллиард сумга кадәр җиткерү мөмкинлеге бар. Март аенда банкның тиздән ябылу турында хәбәр таралган иде. Җитәкчелек мондый яңалыклардан коллекция туплый башлады ди. Пару раз, наверное, в течение года нас. Әле ел дәвамында социаль челтәр һәм һәр төрле мессенджерларда банкны ябарга тырышырлар дип уйлыйм. Яки Telegram ябылыр инде, я безне Telegramда карарбыз. Президент Казахстан, Өзбекстан, Белоруссия базарлары белән тыгызрак эшләү райондагы күп функцияле үзәкләр белән берлектә хезмәт күрсәтүне җайлаштыруга куша. Основная задача Акбарсбанка — развитие реального сектора экономики. Банку следует работать не только с крупными предпринимателями, продолжить работу с резидентами промышленных площадок, особых экономических зон и территорий, опережающих социально-экономического развития, участвовать в реализации федеральных программ поддержки бизнеса. Акционерлар составы яңарды, анда хөкүмәт вәкилләре һәм Шотландия эшмәкәре керде. Акционерлар дивиденд алудан баш тартты. Ләйсән Сабир, Илшат Мөхәммәтов, Яңасыр каналы. Бер ел элек ТГК 16 филиалы Казан ТЭЦ 3-тә Россиядә булмаган газ турбиналары базасында General Electric җитештерү җайланмасын кулланылышка кертте. Нәтиҗәдә бер юлы 3 ТАИФ, СОЕС һәм сетевая компания берлектә Казанның энергия белән тәэмин ителешендәге кытлык мәсьәләсен хәл итә. Ләкин ТГК 16 әле моның белән генә чикләнми. Казанская ТЭЦ 3 увеличила выработку электрической энергии. Казан ТЭС 3 жылылык комплекс электроэнергии на жетештерюны 3 тапкырга ортырды. Станциянең куәте 2 тапкырга күчәйде. Мондый уңышларга карамастан, компания һәр вакыт сыйфатны арттыра, энергия белән тәэмин ителешне үстерә һәм КТЭЦ 3-нең файдалы хезмәтенә игътибар бирә. Шулай итеп, газ турбиналары һәр вакытта G үзәге күзәтү астында һәм барлыкка килгән һәр сорау атнаның 7 көнендә тәүлек дәвамында хәл ителә. Аларны чишү алымнары тәкъдим ителә. Хәзерге вакытта беренче инспекция яндыру турбинасын тикшерүне тәмамлый. Бу G белән килешү нигезендә башкарыла. Булар газ турбинасының тотрыклы эшен тәэмин итү максатыннан башкарыла. Моннан тыш, G тәкъдиме буенча турбинада яндыру камераларына заманча детальләр куела. Бу нәтиҗәлелекне арттырырга тиеш. ГТУдагы әзерлек эшләре чемпионат вакытында Казанны электр энергиясе белән үзлексез тәэмин итү өчен башкарыла. Меркурий ауылларга килә. Бу электрон ветеринария сертификатларын бирүче махсус программа. Ул 1 июльдән рәсми рәвештә гамәлгә кертелә. Ягъни хәзер сөт, ит, терлек продукциясен җитештерү һәм эшкәртүчеләр өчен катгый таләпләр куелачак. Электрон документсыз продукцияны урнаштырып булмый дигән сүз. Әлеге яңалык көн саен чиләкләп сөт тапшыручы авыл халкына кагыламы соң? Электрон сертификатларны кемнәргә алырга? Белгечләрдән Гүзәл Әлимова сорады. Бу кайсы авылдан китерелгән сөт күпме күләмдә ничә секундә? Хәзер барсында электрон рәвештә күзәтеп булачак. Меркурий системасы сыйфатсыз продукцияны сатуга кертмәү өчен кирәк диләр. Әмма электрон ветеринар сертификатларына әлегә һәр шәхси хуҗалыкта алмаячак. Авылларда мондый документ иң беренче чиратта сөт җыеп тапшыручы эшмәкәрдә булырга тиеш. Инде первичный звено итеп аларны күрәбез. Шушы җыючы кешеләргә безнең бүгенге көндә ветеринария, дәүләт ветеринария хезмәте электничек язып бирган иде, шулай ук ветеринария сертификатын язып бирәчәк. Интернет эшләми дип акланырга ярамый. Республиканың хәзер һәр районында электрон ветеринар сертификатлар бирүче 4-5 пункт ачылган. Истәмә 400-ләп эшче урын булдырыла. Зур предприятиеларның күбесе Меркурий системасына әзер икән. Крестьян фермер хуҗалыкларына кыйнырак. Яңа законнан, яңа таләпләрдән бар кешедә куркып сагаебрак карыйн. Нәрсә буласын белмибез. Райнур Ахмәтовның 300 баш савым сыйры бар, көн сайын 6 тонналап сөт сава. Аның 3-тән берін үзләре эшкәртеп продукция ясап саталар. Һәр берсенә хәзер электрон ветеринар сертификат булырга тиеш. Система 1 июльдән тулысынча гамәлгә керәчәк. Первый эффект я ожидаю, если будет. Беренче нәтиҗәләр инде ноябрь ахыры яңа елларга күренер дип уйлыйм. Бигрәк тә сөт продукцияләрендә аны көн сайын тапшыралар. Нәтиҗәләр дә тизрәк булачак. Меркурий программасын үтәмәгән очракта кемнәргә һәм ничек җавап бирергә туры киләчәк? Яңа система хакындагы репортажны Шимбәкенне кичке 8-дә Адымнар программасында карагыз. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа Васыр каналы.
Бүгін Қозан тарихында өзіншелікле даты нақ 10 елілік 2008 елінің 31 майында Башқала жайгы универсиады өткәрі құқықын яулады. 2013-те тарихта ең матур ойындарын ұздырды. Телевизордан ғана оны 3 миллиард кіші қорады. 30-дан артық яңа спорт сарай, универсиада ауылы, 11 яңа йол, 3 метро станциясы. Бұлар мінгілеген кішіні спорт залыларына олып келді дейінді. Универсиада объектлары бүгін небілен еші едегесі бұ өзгерішлеріне біргеліп барлайды. Приветствую вас на всемирной летней универсиаде в Казани. Исямисис. Здесь есть дух резкости и сила. Хотим, чтобы лучше еще становились. Күзләрі яна, қонларында жиңу тілігі. Универсиады кешірген Қазанда башқа шеяшәуі мүмкін түгіл. Міне Қазанның су спорты түрләрі сарайында шығырләнуші Никитада медаль хақында ойлана. Мұның үшін ол суға секру қорқуында жинген. Когда я не мог прыгнуть, я то есть говорил, если я это не сделаю, то все, на этом закончится. Но я беру и прыгаю. Татьяна Литвиненко пенсиядә булса да үйдә утырмай йөзергә килгән. Если я неделю не поплаваю, это уже все. И депресняк, и настроение плохое. Мондай шартларны аларга универсиада объектлары бүләк итә. Казанның су спорты сарайында гына көненә 2500 кеше була. Помимо водных видов спорта на су спорты төрләреннән тыш бинада бокс секциясе дә бар. Анда 150 бала һәм өлкәннәр дә шөгыльләнә. Бассейн дә буш тормый. Өлкәннәргә ташламалар зур, 1 кило 50 сум тирәсе. Олимп спорт үзәге дә бер қашанда буш тормый. Мәсәлән, биредәге тренажерлар залында еш кенә студентларны да, үлкен яштәге ханымларны да күреп була. Минем дә спорт белән шөгыльләнәсе килеп китте. Мондай киемнән, әлбәттә, уңайсыз айрым килергә кирәк. Ничек уйлыйсыз, мин спортта уңышларга ирешә аламмы? Обязательно получится. Универсиада спорт объектларының студентларға һәм гади халыққа ишекләре ачық булуы Казандағы спорт сәясәтенең мөһим юнәлеше. Бик әйбәт тренажерлар, бик әйбәт квалифицированный тренерлар, персонал күтәбез, кисеннәр, касыннар. Ләкин безнең условиялар Россияда, Россияда бик аз. Нинди бездә Казанда. Спорт клубларындағы ажиотаж буш сөз генә түгел. Бүген республикада һәр икенче кеше спорт белән шөгыльләнә. Бустанда ай сайын 11 мең студент, Буревестник бассейнында 40 мең, гимнастика үзәгенә айына 3 мең, Мәскәү универсаль спорт үзәгенә 4 мең ярым, ә Акбарска айына 8 мең кеше йөри. Современная спортивная инфраструктура стала инструментом по формированию здорового образа жизни в республике. Спортом в Татарстане сейчас занимается 1,5 миллиона человек. Это 41,5% населения. Мы значительно опережаем цифры нашего Приволжского федерального округа и целом по стране. Идель буе спорт һәм туризм академии самасы күләм спортның үзәге универсиада аларга спорт объектларын бирде, ә алар тренерлар әзерле. Универсиададан соң аларга ихтияж кискен арта. Сжатые сроки. Төрле методикаларны үзләштергән профессиональ кадрларны әзерләү өчен кыска вакыт эчендә инфраструктура булдырылды. Без универсиадага шуның өчен рәхмәтле. А профессиональ тренерлар спорт йолдызларын әзерлей. Қазаның Олимпия резерву училищесі да Татарстан балаларын бүтін дүнияға таныта. 4 студенты у нас. Бүтін дүния универсиадасында біздің 4 студентіміз жеңу яулады. 7 кіші Қазандағы жайгы ойынларда шығыш ясады. Қазан универсиадасы Россияны волонтерлы ите, илінің волонтер харакаты дәннәқ міне бізді ярала хәм торала. Олар оқытылған, мақсус дәрісләр алған, шет тілләрін білә, қонақшылығы тәмлі тілі білән айырылып тұра. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Исәнмісіз. 20 мең кеше бу универсиада ярдәмчеләре. Алар ул чакта Казанга дөньяның 38 иленнән, Россиянең 81 төбәгеннән җыела. Ә инде бездән соң алар Сочи Олимпиадасында эшли. Башка изләгән халыкара вакыйгалар мәктәбен уза. Бу минең волонтер китап чыгы. Кичәге волонтерлар бүген уңышлы эшләүче үз юлын тапкан кешеләр. Шуларның берсе Айрат Гатиятов. Волонтерлык бик күп хыялларымны тормышымда ашырды. Иң мөһим вакыйга бу чыкты. 10 лет, как мы выиграли эту заявку, это было, наверное, самое... Высокая нота. Универсиада үткәрү хукугын яулаганда кичергән хис кичерешләрне бер нәрсә белән дә чагыштырырлык түгел. Әлеге спорт вакыйгасын һәркем үзе аша кичерде. Универсиада булмаса, әлеге яр буе да булмас иде. Без дә башка булыр идек. Айгил Бәдретдинова, Чулпан Касымова, Ринат Сафин, Марат Зайдуллин, Александр Лапанов, Амир Залюшев, Алмаз Ярдинов, Яңа Гасыр каналы.
Бір ғасырлық білім үйірті әліметтің бірінші номерлі ұрта мәктебі ошылғанға 100 жыл. Бүгін Невчелер шәрінде юбилей тонтаналары да ұзат. Татарстанның көпкенен тоналған шақыстары мұнда оқыған. Олар орасында Невчелер, сейсетчелер, мұғалимлер мәктепнің юбилейі оларыны борысын қобат күріштірді. Әліметтен Фер өземе жетіу материалы. Урта мәктәптің тәмамлауларына 53 жыл. Ул шақта қойсық-қоя таралышқан сыныпташылар бүгін қабат жиылды. Қызлары да әлік кеше үжет, егітлер де үзгермеген. Міне Шаймұхамедов Марсель, шығарылышының ең шебер егіті. Бүтін қызлар аңа ғашық болғандар. 100 жылдық мектеп бір ғасырлық тарих. Заманында ғоп-ғади медресе бинасында ішілі башлап, 5000-нан артық балаға татарша білім берген мәғариф үзеге. Бір ғасыр ішінде міне мектеп өзінің милли ізін жоғалтмады. Ол өзіне туғыры болып қалды. Милли юзли бой тарихлы мәктәпне юбилей белән котларга парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин дә килде. Аның күп иптәшләре, хезмәттәшләре дә монда укыган. Тәбрикләү сүзләрен җиткергәндә ул тел мәсьәләсенә дә тукталды. Милли телебез, туган телебез мәсьәләсе борчыта башлый. Дәүләт теле буларак та татар теле Татарстанбызда күп кенә көрәш бара хәзер, ничек итеп аны саклап калырга. Безнең фикер шул. Нинди генә милләт халык булмасын, күп милләтле Русияда, үзебезнең зур дәүләтебездә һәрбер халыкның үз теле, үз гадәте, традициясе булырга тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин мәктәп коллективына Татарстан президентының рәхмәт хатын җиткерде. Күп еллар укытқан оқытушыларға дәүләт бүләкләре өләште. Залда утырған һәр кем – нефтчеләр, артистлар, оқытушылар – ғорурланып утыра. Оларны мәктәп еллары һәм шиксез истәлекләр берләштерә. Әлмәттән Фәйрүзә Мәҗитова, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі менә шундай хәбәрләр дә уңышлар сезгә һәм Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар-Информ мәгълүмәт агентлыгы. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетаға язылушыларының білдіру һәм құтлаулары бушлай басыла. Чтобы быть первым, надо уверенно идти к поставленной цели, преодолевать трудности и неудержимо стремиться к своей вершине. Компания «Мартин». Качество всегда на высоте. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. «Альтопрофи». Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтлисезме? Даниэл Майстер моны шыңга ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниэл Майстер, Казан, Восстание урамы 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Баулоз, Нақайда яңгыр яучак. Температура 7 градусыла. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабоғада яңгырлы. Шундай ук 7 градусыла. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида яңгыр булу ихтимал. 7 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта яңгыр көтелә, 6 градусыла. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпәрәледә урыны белән яңгыр яу көтәчәк. Температура 7 градус.
Узек тәші стай нұрлаты құсубайда синопсиклар яңғыр уағыда еді. 7 градусқа қадар жылы болашақ. Олда өкінерді қауатырышы тұтырқсы сақлана, жылыра кейінігіз. Сізінің үшін тағын бір файдалы мәхілмет. Южный сауда көңілашу өзегінде Мерзі Назабрық білен веселый мультяшки көргізмәлері ашылды. Олар елсіз, ирдінәңгі оннан кешкі оңға қадар үшілі. Қазан Женгу проспекті 91-ші ерт 1-ші қуат. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный». От болезней на растениях вам поможет Ризоплан. Россельхозцентр, Казань, 277-82-29. Бақшағызда шыста озық түрік бұлын тілесіз мә? Россельхозцентр білен оның биодоралары мұға ярдам етешек. Мұнда сістер микроорганизмлар, файдалы бүжеклер негізінде ясылған препаратлар сатып алаласыз. Шылағы береді туфрақ білен продукцияның құрқынышсызлығында тек шырыға мүмкен болашақ. Әхазір хауа тұрышы тұрына мәхілмәді. Башқылабыз Қазанда шулайық яңғырлы. Температура 6 градустан 8 градусқа қадар жылы. Түнек күн батырштан күшлі жүйіс оқланы. Атмосфера босымы түркіміш боғанасының 752 мм әшкелейді. Хауының шауыштырма шадымалығы 47%. Магнит долғыны күтілмей. Әлігі сағат кәмінер шулар, сіздің білен студияда мен Халбин Шахап бұйдым. Жұшынды салқын күнарда бір-бірі біз білен көңіл жылы бізіні бөлішіп ешісі әгеді. Сау болығыз.